Ассалаумағалейкум, бүгін сіздермен алмалы жүзімді бәліш дайындайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін құрғақ ингредиенттердің барлығын бір-біріне қосып, бір-бірімен араластыратын боламыз. Одан соң майымызды күштен өткізіп, қамыр мен ұнды бір-біріне қосатын боламыз. Одан соң жұмыртқамызды қосып, бірыңғай қамыр болғанша илеп аламыз. Оны тоңазытқышқа 20 минутқа қойып қоямыз. Салмасын дайындаймыз. Алма мен жүзімді қосып, оған қантымызды қосып араластырып дайындап қоямыз. Қамырымызды үш бөлікке бөлеміз. Үлкен бөлігін астына, кіші бөлігін шетіне бортик жасауға қалдырамыз және де бір пласт жасап, осылай торкой жасап алатын боламыз. 35 градуста 30-35 минут пісіріп алатын боламыз. Торкой жасаған соң жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздерге ұнаса каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз.